Өндірістік кооперативтер ауылдың ахуалын жақсартып, тұрғындарды еңбекпен қамтуға септігін тигізеді. Бұған Әйтеке би ауданында атқарылып жатқан осы бағыттағы жұмыстар дәлел. Қазір мұнда 7 кооператив құрылып, ауыл тұрғындарымен бірлесе жұмыс жасауда. Әйтеке би ауданындағы Рахат плюс өндірістік кооперативі облыста ең бірінші болып құрылған ұжым. Құрамында бір шаруа қожалығы мен Аралтоғай ауылының 55 тұрғыны бар. Ірі қара мал басы өткен жазда 600 басқа дейін жеткен еді. Оған 20 асыл тұқымды бұқа қосылды. Қазір төл алынып, қора малға толуда. Етті бақта құрылған кооператив алдағы уақытта сүтті бақта да жұмыс жүргізбек. Ол үшін асыл тұқымды мал санын арттыру көзделуде. Мұнда жобаларды жүзеге асыру үшін мемлекет тарапынан кең көлемді қолдау көрсетіліп жатыр. Агросервис арқылы едәуір техникаларға ие болдым. Трактор алдым, тұрғын вагонын алдым. Енді бұл халыққа тиімді, себебі малды біз бақ кооператив бағып береді малды. Субсидиясын пайдаланып отырмыз. Сол субсидиямен малшыны осы жақта жүрген жұмысшыларды сол субсидиямен қамтамасыз етіп отырмыз. Қазір Әйтеке би ауданы бойынша 7 ауыл шаруашылық кооперативі бар. Барлығы да өткен жылы құрылып, біраз жұмыстар атқарған. Мемлекеттік қолдау түрлерін иеленіп, шаруашылықты дамытуда жер көлемін алып, техника паркін жаңартқан және субсидия иеленген кооперативтер де бар. Халықтан сүт жинау және халықтың малын жинап, соны асыл тұқымға ұрттандырғымыз келеді. Қазіргі жағдайда мына фермерлер бәрінде асыл тұқым қалатта халықтың оған жағдайы келмейді. 3-5 жері бар кімде. Сондықтан бәрін жинап асыл тұқым ұрықтандырып мал жеткіміз келешекте. Ауыл шаруашылық кооперативтерін құру алдағы уақытта да жалғаса бермек. Түсіндіру жұмыстары жүргізіліп келеді. Кооператив құру ауылдың жағдайын түзеп, оның дамуына септігін тигізеді дейді аудан басшылығы. Қолындағы сол малдың еті мен сүтін өткізсе, бұл тек қана жергілікті жердегі ауылдағы халықтың қолындағы өнімін өткізсе, ол табыс көзі болып сол жанұяға кіреді. Сондықтан да мінекей осы қазіргі заң негізінде ауыл шаруашылық кооперативтерін, ұсақ шаруашылықтарды біріктіріп, қолындағы еттерді, малдың етін, сүтін, отбасылық шаруашылықтағы өнімдерін алып, қайта өңдеу кәсіпорындарына жеткізу. Мысалы, осы 7 құрылған өндірістік кооперативтің 2-і сүт бағытында, 5-і ет бағытында құрылып отыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Жанәділ Сағиев, Қазақстан, Ақтөбе.